Bismillahirrahmanirrahim. Bizler buna uzun boğulup olsa işki ister bölümüne, prokuraturaya yani Ulttık Kavsuzluk Komitetke hat yoldağımız, arız hat. Soğan buna bizlerge keyin karay cevabım cüvertte, sol cevap men okuyun deyip oturum. Енді сіздердің дәңізді. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Астана қаласының полиция департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасы дейді. Орысшасын оқымай қояйын. Ата-баба жолымен рухани жаңару аумақты қоғамдық бірлестігіне дейді. Астана қаласы Әдірші жазылды. Астана қаласы полиция департаменті өзіндік қауіпсіздік басқармасымен әрі қарай сіздің Астана қаласы ПД экстремизмге қатысты іс-қимыл басқармасының қызметкерлерінің заңсыз іс-әрекеттері туралы арызыңыз қарастырылды дейді. Арызыңызда көрсетілген мән-жайларды жан-жақты тексеру мақсатында департаменттің ÖKB қызметтік тексеріс жүргізілгендігін хабарлаймыз. Оның нәтижесіне сәйкес кәсіби емес әрекеттері және тергеу жедел іс-шараларын тиісінше ұйымдастырмағаны үшін кінәлі лауазымды тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылған. Егер осы жауаппен келіспеген жағдайда Қазақстан Республикасының заңнамасымен анықталған тәртіпте шағымдануға құқылысы дейді. Бастық Қожахметовтың несімен жіберілген екен. Осындай ақпараттың. Жақсы. Жауап келді. Енді кішкене өз сөзіңізбен түсіндіріп жіберіңізші. Бұл жерде тексерілді деп түсіндім. Сосын жаңағы осы бастаған кісілерді жауапкершілікке тартты. Енді біздер мына бірлестіктің артынан көп халықтың артынан арт түскен екен. Осындай жаңағы енді әртүрлі себептермен жаңағы соның бірінесінде жаңағы осы ата жол деген жаңағы тіркелмеген мерекен біздер деген жаңағы осы ұжымның артынан бірігіп жаңағы халық боп қол қойып жаңағы әрбір мекемеге апардық. Оның біріншісі жаңағы Ұлттық қауіпсіздік комитет, осы Астана іс бойынша, содан кейінгі Ұлттық қауіпсіздік комитетіне, содан кейін мынау үлкен әжелеріміз ақжаулықты ол кісілер прокуратураға барып жаңағы өздерінің артынан өтініштерін тастады. Сол нені бәрін осы істі қарадық деді. Оның несін тіркелді, қандай не болса, соның бәрі сұрақтар сұралды деді. Бұл жауап осы не қайтарылды. Енді осы мына біздің жаңа сіздің айтып отқан біздің жіберген арыз хатымызға жіберген жауаптары. Өз қателіктерін мойындады деген сөз. Иә, сондай. Енді ары қарай жіберу-жібермеу бізге де өз еркіміз. Онда да жазылды. Сіздер құқылысыздар. Егер қанағатталмаған жағдай болса, арман қарай арыздануларыңызға болады дейді. Осындай. Бұл бірінші жетістігі, иә? Бұл жетістік деуге болады енді. Біз ар дегенде сол тіркелген кезде. Бұл демек үлкен жетістік қой. Тіркелген кезде ешкім ешқандай не болған жоқ. Тіркелді деген болды, сол қалпында осы неде қалды. Нені жаңағыдай біздің артымыздан құдалай басқағанда ғана біз көтерілдік. Оған дейін ешкім қимылдаған жоқ, ешкім ештеңе істеген жоқ. Енді соның нәтижесі міне. Енді бұл да бірінші алла тағаланың несінен, екінші әруақтарының несінен. Әруақтар осы белгі сап, осы уақыт келді, жазатын жерге жазыңдар. Және мынау осы керуенге барғанның өзінде Бауыржан момышұлының басына барған кезде құран оқуға. Сонда Бауыржан Момышұлы отыр, қолында қағаз, қолында қаламсап, үстелдің үстінде отырып осылай мынау ерлер бар еді шықпай қойды деді. Ерлер бар еді осы тарихты жазатын дейді. Шықпай қойды деді.
Содан жанага Ерлан барган, Ерланга ұсынды. Қағаз мен қалам салым. Арман қарай сен жазасың деп. Ерлан соны қабыл алды. Сосын мына Күлкаш пенен екі әйел қасында. Күлкаш Күлкаш пен жеке сөйлесті былай. Сұрақтарына жауап беріп отыр. Күлкаш пен. Мен қарап тұрмын, Күлкаш пен сөйлесіп тұр. Сосын ойландым да қойдым. Күлкаш ол сөзді естідің бе сен? Жоқ, естіген жоқ, мен көріп тұрмын. Сіз көрдіңіз. Енді бұның өзінің ойы ғой, бұл сұрағы бар, несі бар. Сол сұрағына жауап беріп отыр да, Бауыржан Момышұлы. Сөйтсем бұл кісі военный екен ғой, военный врач. Көрдіңіз ана. Керемет. Соның несі. Мен оның несі, мен үйіне барып жатқанда бұл кісі сұрасам, мен өзім военный врачпын ғой деймін. Содан деп, ана Бауыржан Момышұлы бұл кісі. Военный. Соны кісі. Енді ол кісі, ол медсестра ғой. Соғыс уақытында медсестраларының көп несі болды. Иә. Даже анау минаның астынан өтіп барып жараланған нелерді бәрі сүйреп әкелген. Сонда ол кісілердің өзі сол оқтан қорықпай сондай көп еңбек еткен. Енді сол кісі сол не жанында ол кісіні нетіп жатыр ғой. Қолдап жатыр деген ғой енді. Иә, сондай. Енді сонда жаңағы Ерланға ақ қағазын ұстатып жатыр қаламсабымен. Жаңағы тарихты Арман қарай сен жазасың дегендей. Сондай нелер енді ер. Жақсы. Ата жолын шекті деп құрпыға ұшыратып жатыр, оны бүкіл Қазақстан естіп отыр ғой енді. Ата жолы ешқандай шекті емес, нағыз бұрынғы ата баба жолын жаңғыртушылар. Өйткені қазақ өшіп кете жаздады, тілі өшудің азақ алдында қалды, соны жаңғыртып жатқан осы бүкіл халықтың ішінде ата жолдықтар. Сондықтан ата жолына осындай шабуыл жасағанды өз басым құптамаймын. Халық та құптамайды. Түбі шындық ашылады, жеңіске жетеміз деп ойлаймын мен. Енді мынау жауабын қанағаттана ма? Қанағаттанамыз ба? Енді бұл бір кішкентай сынғанның белгісі екен. Бұған да тәуба деп отырмыз. Ары қарай Алла күшті ғой, аруақ күшті ғой түсіндіреді. Енді ата жолдықтар осы әр қайсымыз қызметімізбен ата жолын көтерге ақтарды сол. Енді өзім енді 80-ге кетіп қалдым ғой. Қалған ғұмырымды осы ата жолына арнайын деп отырмын. Жақсы. Жақсы. Бұл жердегі сынақ, өтілген сынақ неден басталды? Бұл Алла Тағала әрдайым бізді сынап отырады. Пайғамбарларымызды, пайғамбарлардың шәкірттерімен, оның қауымымен әрдайым сынап отырған. Еске алатын болсақ, бір мысал, Мұса пайғамбарымызды сынаған кезде Сәмірей деген қасындағы шәкірті не қылды? Не істеді? Алтынның бәрін жинап, сиырдың мүсінін жасап тағын жарты қауымды жолдан тайдырып алып кетті. Тура сол сияқты ата жолын Тоқберген ағамыз қалай сынаған болса, оның шәкірттері де сыналады, оның арқасынан ерген қауымды да сынайды. Сондай сынақ келіп тұрған кезде Алла Тағаладан сондай келді, аруақтар арқылы келді, Аллаға ұнапты халық. Қазақ халқы болсын, басқа ұлттар болсын, ата жолына кім жақсылықты іздеп келді, соның бәрі сыналыпты дағыны, сынақтан өте жақсы өтіп, Алла Тағала жеңісті беріпті. Бұл еш бұндай кезде халықтың көбейгені, осы жердегі барлықтарыңыздың жиналып отырған барлықтарыңыздың және де баса қалада, басқа өңірлерде жұмыс істеп жатқан халықтың да әр киініп өзінің жақсылыққа, тақуалыққа үйретіп, имандылыққа бет бұрған адам, әрбір адам отбасын түзеп жатқанның бәрінің еңбегі бар. Соларды бір Алла көріп, есепке алып, соның нәтижесі 50%-дан жоғары болғаннан кейін барып, ата жолына жеңіс берді. Бұл бастамасы әр қарай ақпараттардың лек-легімен келіп жатқан ақпараттардың нәтижесі бұдан кейін тек қана жеңіс болады. Бұдан кейін тағы бір алған ақпараттым, әйелдер қауымы ұлы көшті бастап келатыр деді. Кішкентай балладан бастап әйелдердің бәрі кимешек киіп алған, біреуі арбаға мінген, біреуі джипке мінген, біреуі есекке мінген, ұзыннан ұзақ қатындар бүкіл жабық киініп алып, сондай көш келатыр, ол көшті енді ешкім тоқтата алмайды. Тағы да шыққан ақпарат, егер де қатындар көптеп киінетін болса, әйел заттар, қыздар киінетін болса, ер мықты-мықты деген ерлердің өздері ата жолына келіп, ағамыздың оң қолы болып,
бүкіл өңірлерде тек қана ағарту жұмыстары, ұрандату жұмыстары, сондай жұмыстары бола беретін болады деген ақпарат келіп түсті. Ләйімді сол жүзеге асын. Сосын кейінгі ақпарат, осы жеңіз, жеңіз енді мемлекеттік деңгейге шығатын болады деді. Ақсақ Темір баба кеше ақпаратты келді. Мемлекеттік деңгейде шығатын болады деді. Мемлекеттің адамдары бізден ақыл сұрайтын болады дағыны. Бізден ақыл сұрағаннан кейін, енді бізге басы еді жаңағы қасиеттілерге. Әрине біз емес қой, енді Тоқберген аға арқылы жұмыс атқарылады ғой. Біздің президенттен, Қасым Жомарт Тоқаевтан басқа мемлекеттердің несі президенттері Қасым Жомарт Тоқаевтан келіп ақыл сұрайтын болады. Себебі кешегі біз Алматыда бәріміз жабылып жүріп, Алматыда сонда менен шықты сел болады, сонда бір үлкен жамандық келеді. Несі қайтарымы, оны тоқтату құрбандық деген шықты Арыстанбабада. Сосын Алматыға келген кезде екінші ұшы шықты. Айтады ғой, аян екеу болу керек деп, аға қағидасы жұп болу керек. Екіншісін Аманбай аға шығарды дағыны, Аманбай аға бірден бұйрық берді. Алматыда құрбандық шалыну керек деп. Сол құрбандық шалынды, ақпараттар, жақсы ақпараттар шық бастады. Жан жақтан жақсы ақпараттар келіп бастады. Зілзала тоқтады. Қазақтың жерінен, Қазақ мемлекетінен жамандық ала сатылды. Енді бұл жерден кеткеннен кейін, енді басқа мемлекеттерде жамандықтар басталып бастайды. Жер сілкінісі, су тасқыны, лайлы сең, тау көшкіні, қар көшкіні, адамдар қырылып бастайды, жер жұтып бастайды. Содан кейін не істейді? Алла тағала солай Қазақстанда тынышты, өте бір бақытты халық өмір сүріп отыр. Кішкене ғана қауым үлкен қауымды құтқарып алды деді. Бірлік пен жақсылықты үлкен қауымға сыйлады деді. Осы кішкене ғана қауым. Сол жақсылықты көргеннен кейін Алла тағала аналарды жамандықпен, өзір еркімен жақсылық болған кезде еркімен келмейді ғой ешкімде. Жамандыққа ұрынып барып, олар бойсынады. Сол енді бұған да бір қанша жыл уақыт берерін білмейміз. Егер біздер құрбандықты әр қалада шала берсек, Құран хатымдар түсіре берсек, аруақ қаншалықты көтеріле берсе, ақты көбей, қаншалықты ақ көбейген сайын биліктегілер, енді әрқайсымыздың ата баба аруақтарымыз тылсымда сөйлесіп ақылдасып жатыр ғой, олар ағарып жатыр. Биліктегілерінде ата баба аруағы бар ғой, оларды да шығарады жамандықтан, оларды ағарады. Ағарған екен не істейді? Биліктегілердің ары түзілінеді екен. Арсыз істелінген іс әлбетте ол дозаққа алып барады. Арымен санасатын болады, биліктегілер өзгеріп бастайды. Жақсы адамдар билікте жұмыс жақсы атқаратын болады. Болғаннан кейін енді Қазақстан көркейіп өркендегеннен кейін Қызылордадан тағы бір ақпарат келді. Қызылордадан бастап құрылыс жұмыстары жүріп бастайды. Бізде бүкіл қалалар қирап жатыр ғой, 30 жылдан бері мүлдем қозғалыс болған жоқ. Қызылордадан басталады екен. Осы қалай жер әдем болады, құрылысыдан басталып басқа қалаларды өркендеп, Қазақстан өркендеп керемет болып жатқан кезде басқа мемлекеттің адамдары енді зілзала болып жатады, басқа болып қирап жатыр, қиналып шығын деген көп. Не істейді? Қазақстанда бақыт жайнап жатыр. Сосын барып ақыл сұрайды президенттен, қалай шабыл деп. Сосын президент не істейді? Біз іздейді. Қай жерде бақыт шығып жатыр, қай жерден мынандай мұнай қалай атылып қалап шыққан кезде сол байлықты жан жаққа таратады ғой, тура сол сияқты біз қазір мұнай болып тұрмыз да, мұнай болып атқылып жатырмыз қазір. Соны президенттің өзі іздеп келеді. Өзі іздеп келмесе де жанда шаптар дей ма, уәзірлер жүгіріп жібереді. Жандай шаптар, дұрыс апа. Сондайлар жүгіріп жібереді, не қылып тексерістер қатты болады. Тексеріс болады деп жатыр, кім шығарғанын білмеймін. Бұл ақпаратты өте жақсы ақпарат. Қазақстан көргеннен кейін енді осыған келе жатырмыз. Енді ешқайсымыз бұған күмән келтірместен, барлықтарыңа берілген мүмкіндік. Баяғыда да осындай жағдайлар болған. Абылай хан атамыздың басына іс түскен кезде Абылай хан ата осылай әрқайсысын үгіттеп жүріп, болашақта жақсылық болатынын айта жүріп, ол кісінің қасына осылай не берді ғой, абыздар жинады, түшоршылар жинады, тағым жинады. Қабанбай ата қасында ылғи жүрді.
батырлар жинады. Сол сияқты сіздерде қазір ағамыздың нөкерлері сіздер, сіздермен ақылдасып отыр. Сіздердің әр ақпараттарыңызды мұқият тыңдайды ағамыз. Содан нәтиже шығарып отыр, нәтиже келіп отыр. Осында бүгін не Алла Тағаланың разылығын алып біз бәріміз ұйымшылдықпен, тәубе, ұйымшылдықпен, бірлікпен, ынтымақпен осы топ Астананың төрінде отқан осы топта ынтымақ бірлік болса, қалған Қазақстан бүкіліне жайлады, ол Қазақстанын асып басқа мемлекеттер келеді. Осы біздің қолымызда тұр. Егер біздің сөзіміз өткір болып, істеген ісімізбен сөзіміз сәйкес келіп, ұрандатып, ішіне қарамастан, ой балам бірнеке қалады екен, ол байыма бір зиян кеп қалады екен, анау деген қорқыныш болатын болса, онда қазір тоқтата салыңыз. Мен ештеңеден қорықпаймын. Ертең мен балама жала жауып қамалып атса, ол Құдайдан. Мен көнем оған. Жылаймын, етегіме көз жасым сығып аламын да, ары қарап шапқылап кете беремін. Мен алған беттен қайтпаймын. Ондай сынақ береді, Алла Тағала әлбетте береді. Ондайдан қайтпау керек. Уланып қалдың ба? Идеология мына жерде көкірегіңде ұрып тұрсын. Ата жолым, Құдай, аруақ деген ұран ұрып тұрса, ешқайсымыз сынбаймыз. Ешқайсымызды сындыра алмайды ешкімде. Ешкімде сындыра алмайды. Ұран болу керек көкіректе. Сондықтан бәріңізге, естіп отқан халыққа, әрқайсыңызға, құлағыңызға алтын сырға, осыдан нәтиже шығарып, біз әрқайсыңызда сондай жанып тұрған жақсылықты іздеп келген адамдар, осындай жақсылық бойынша жұмыс істеймін деген адамдар, біреуден жақсылық күтпеңіз, жақсылық сізден шығу керек. Осылай біз жеңеміз. Бәріміз осылай жеңеміз. Жақсы. Осы мен айтамын. Рахмет. Жаңағы Республика Қазақстанның департамент полициясының жауабы бар ғой. Мына не экстремизмге қатысты іс-қимыл әрекетін басқармасының қателіктерін заңсыз олар жауапкершілікке тартылады деген жауапты біз енді оны қолға аламыз да, енді соны қолданамыз. Неге? Осының алдында осы экстремизмге қатысты іс-әрекет басқармасының нелері, қызметкерлері біздікілеріне келіп, мәжбүрлі түрде 5 емес 6 не алды, түсініктеме алды. Сол түсініктеменің екеуі, алдыңғы екеуі сотқа өтіп кетіп, айыппұл салынып, қазір менің бір емес екінші сот болып отыр. Енді қалған 5-6 адамы бар ғой. Мына департамент республика полицияның несін жауабын қолға аламыз да, егер де мына қалған адамдарға жаңағы сол жаңағы экстремизмге қатысты іс-әрекеттер басқармасының адамдары қайтадан шақырып, біз сіздерден түсініктеме алғанбыз, енді сіздер келіп тағы да қол қойыңыздар дейтін болса, мына жауапты қолға аламыз да, міне деп беттерін көрсетіп айналайын демалыңдар. Сіздердің іс-әрекеттеріңіз заңсыз, сіздердің өздеріңіз жауапкершілікке тартылып отырсыздар деп соны бет қалуға бізге өте жақсы болды. Қалайлы ол жауап қалай келді? Ол жауап келген себебі мына біздің осы ақсақалдарымыз жаңа әжелер ұйымдары мына халықтың атынан осы біз экстремизм емеспіз, біз өзіміздің ата салтымызды дәріптеп айтып жүрміз деп бүкіл инстанцияларға хат жазып барғанның арқасында осылай жауап келіп отыр. Құдайға шүкір. Енді соны бет қаламыз, қалған қыздарды қорғап алып шығамыз. Алдындағы екі адам ісі сотқа кетіп қалды, айыппұлмен тағы да сот болып отыр. Жақсы іске сәттілік, ол дұрыс. Сол маған балға емшек бермейді деді ғой. Иә, жүгіреміз, мына жауап жақсы болды бізге. Иә. Сол жауаптына бұжан соғанда өткізді. Мен бүгін осы бұрын соларға айыппұл түсті ғой. Ал енді қалған 4-5 адам бар әлі. Жаңағыдай не жазған? Түсініктеме жазған? Енді сендерге звондады ма? Звондап отыр ма келіндер? Жоқ, менікі сотқа жібердім енді документтерімді. Енді сот болатын маған хабарлама жібереміз деді. Көрдің ба? Мына олардың атқарған не заңсыз деп келіп отыр ғой мына хатта. Осы хатты бетке алып? Жоқ, мен олардан сұрадым. Олар маған айтты да. Бұл жерде дейді, біздің құқымыз бар дейді, әркімнен түсініктеме алуға ол заңда көзделген дейді. Мен айттым, неге сендер менің мысалы құқығым таптап отырсыңдар, мен сіздерге жаздым ғой мына хатта, конституцияға сай сөз бостандығы бар, мен өзім білемін не айтқым келеді деп. Бірақ оны олар көңілге алып жатқан жоқ, маған айтады, жоқ, сіздің материалдарыңыз бәрі біз неге экспертизаға жібердік, олар енді сот арқылы жаңағы шешіледі деген сияқты сондай етті. Мен айтма, протоколдарың бәрі заңсыз. Енді олар жаңағы біздің жаңағы немізді
басқаша қарап отырған сияқты. Соны маған айтып отырды. Соны ашық түрде жариялап отыру керек. Одан қалды, оны ашық түрде жариялап отыр, одан қалды. Егер де бұлар не де болса сотқа жер сәрекет жасайтын болса, одан да үстем жаңағы қалалық емес генеральный прокуратура бар, біз әлде де өз құқымызды қорғап шығуға дайынбыз. Қағазымыз бар, жауап келді. Республика Қазақстан бойынша департамент полицияның жауап тұрған кезде ештеңкеден жасап қоймыз. Жақсы, іске сәт. Қазір бүкіл Өзбекстан табиғат зор еді ғой. Өзбекстанда табиғат өзгеріп кетті. Қатты соғып кетті. Халық қиналып қалды қатты. Тәжікстанда жер сілкінісі болды. Қырғызстанды білмеймін. Нені Түркияда қатты жер сілкінісі тоқтаусыз болады. Осы дәлелдер. Алла Тағала сөз берді бізге. Алла Тағала әлбетте орындайды. Сөзінде тұрды ма? Енді біздің ұйымшылдықпен осындай ұранымызбен алып шығамыз қайткен күнде де. Иә. Қайтпау керек біз арқаға. Кім айтады?